Осы бірінші тамыздан бастап облыста діни нысандар ашылады. Алайда санитарлық талаптар қатаң сақталуы тиіс. Қазір эпидемиологиялық жағдай тұрақты болғанымен мінәжат ету орындарында көпшілік болып жиналуға болмайды. Тек жекедара құлшылық етуге рұқсат берілді. Діни нысандарға келушілер маска тағуы міндетті. Кіреберісте әрбір адамның қызуы өлшінет. Әр адам ғимаратта 15 минуттан артық болмау керек. Ішкі талаптарға сай мешітте Құран оқылады. Тек бөлмеде адамдар саны 5-ден аспау шарт. Сондай-ақ неке қию рәсімі орындалады. Шариғат талаптарына сай жұппен бірге куәгерлерге ғана кіруге рұқсат етілген. Нәжат ету орындарын әр діни рәсімнен кейін тазартып отыру міндетті. Діни жоралғылар бойынша бұрынғы осыған дейінгі қойылған шарттар ол өзгерсіз қалады, тәртіп бұзылмай, талап етілген талаптар орындалып жататын болса, Алла қаласа, көпшілік намаздарға да біз келіп қаламыз деген ойдамыз.